Сахабалар өмірі. Аты жөні. Абу Бакырдың шын аты Абдуллах. Лақабаттары Сыддық, Атиқ, Сохиб, Атқо, Әуәх. Шыққан тегі. Құрайыштың Тайми руынан шыққан. Алтыншы атасы Муррах ибн Қағб. Аллах елшісінің де саллаллаху алейхи уассалам арғы аталарының бірі. Туған жылы. Піл оқиғасынан кейін 2 жыл 6 ай өткенде дүниеге келген. Туған жері. Мекке қаласы. Жан ұясы. Әкесінің аты Осман, анасының аты Уммул Хайр. Абу Бакырдың 4 әйелінің есімдері Қутайла, Уммур Умман, Асма және Хабиба. Осы 4 әйелінен Абдуллах, Абдурахман, Мухаммед атты 3 ұл, Асма, Айша, Умму Күлсум атты 3 қыз сүйеді. Сипаты. Абу Бакыр ақшыл сары, арық, кең жақты, етсіз жүзді, көздері шүңірейген, шығыңқы маңдайлы, женіл бұйра шашты, изары тұрмайтын арық жамбасты, ақ шашын хынамен бояп алатын кісі еді. Ислам келгенге дейін Құрайыштардың басшыларынан, беделділерінен және шежірелерін өте жақсы білетіндерінен еді. Шам елі мен Мекке арасында саудамен айналысатын. Ислам қабылдауы. Абу Бакыр пайғамбарымызды саллаллаху алейхи уассалам бала күнінен жақсы танитын және әділдігіне, шыншылдығына қанық болатын. Исламға келместен бұрын Вароқа ибн Науфал және басқа да алдыңғы түскен кітаптардан хабары бар адамдардан араб жазирасынан пайғамбардың шығатынын естіп жүрген. Йеменге барған сапарында бір ғалым кісіден бұл мәліметтер жайлы анықтап білді. Ислам қабылдаған күні 40 мың дирхамы бар еді. Аллах жолында барлығын таратып жіберді. Ерен еңбегі. Абу Бакырдың себебімен Зубайр ибн Ауам, Осман ибн Аффан, Толха ибн Убайдуллах, Сағд ибн Абу Аққас, Абдурахман ибн Ауф, Осман ибн Мазғун, Абу Убайда ибн Жаррах, Абу Саляма ибн Абдулласат, Аларқам ибн Абуларқам секілді танымал сахабалар ислам дініне кірді. Құран парақтарын бір кітапқа жинақтады. Адамдарға ең алғаш жария хутпа айтып, сол үшін таяқ жеп, өз халі мүшкіл болып жатса да Аллах елшісінің жағдайын білуге тырысты. Мүшріктердің қолында азап көріп жатқан Біләл секілді құлдарды өз ақшасына сатып алып оларға азаттық берді. Аллах елшісі саллаллаху алейхи уассалам Табук шайқасына сахабаларынан қаражатын жинағанда Абу Бакыр қолындағы барлық дүниесін берді. Өнегесі. Абу Хурайра радиаллаху анху Аллах елшісі саллаллаху алейхи уассалам сендерден кім бүгін ораза тұтты деп сұрады. Абу Бакыр мен деді. Ол сендерден кім бүгін жаназа намазына қатысты деді. Абу Бакыр мен деді. Ол сендерден кім бүгін міскінді тамақтандырды деді. Абу Бакыр мен деді. Ол сендерден кім бүгін науқастың халін сұрады деді. Абу Бакыр мен деді. Осы кезде Аллах елшісі саллаллаху алейхи уассалам осы амалдар кісінің бойында расында жиналса, ол жәннатқа кіреді деді деп айтқан. Хадисті Муслим келтірген. Абу Салих Әл-Ғифари, Омар ибн Әл-Хаттаб Мадинаның бір шетіндегі зағип кемпірге түнде сусын беріп, тірліктерін бітіріп беретін. Бір күні кемпірге келсе, тірліктерді өзге біреудің істеп қойған көреді. Қалағанын тындырып қойыпты. Кім екен деп аңдыса, қартқа келіп жүрген сол кездегі халифа Абу Бакыр екен. Мұны көрген Омар, ол сен екенсің ғой деді деген. Қанатты сөзі. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам дүниеден өткенде, «Әй адамдар, кім Мұхаммедке құлшылық етсе, ол жан тапсырды. Ал кім Аллахқа құлшылық етсе, шындығында Аллах өлмейді, мәңгі тірі» деген. Құрандағы мінездеме. Абу Бакыр радиаллаху анху мұсылман құлдарды сатып алып, оларға азаттық беріп жүргенде, әкесі Абу Қафаха, «Әй балам, байқаймын шындығында сен әлсіз құлдарға азаттық алып беріп жүрсің.
өзіңді өзгелерден қорғайтын күшті құлдарды азат етсең болар еді ғой дегенде ол «Уа әкешім, шындығында мен Аллаққа ұнайтын істі қалаймын» дейді. Осы жағдайға қатысты Ләйл сүресінің мына аяттар түседі. Тақуарақ болған одан ұзақ тастырылады. Сондай малын сарып қылып тазарғандар. Оның онда ешкімге берер еселі сыйлығы жоқ. Бірақ олы Раббының ризалығын ғана іздейді. Сондай-ақ ол таяуда разы болады. Хадистегі мінездеме. Маған Абу Бәкірдің дүние мүлкі берген пайданы басқа ешкімнің дүниесі бере алмады. Егер Халил таңдар болсам, Абу Бәкірді таңдар едім. Бірақ ол менің бауырым, әрі Аллах жолындағы досым. Егер мені таппасаң, Абу Бәкірге кел. Уа адамдар, сендердің баршаңа Аллахтың елшісімін дегенімде сендер жалғанға шығардыңдар. Ал Абу Бәкір растады. Шындығында сен, ей Абу Бәкір, үмметімнен ең бірінші жәннатқа кіретін адам емессің бе? Абу Бәкір жәннатта. Сахабалардың пікірі. Омар радиаллаху анху, Абу Бәкір біздің мырзамыз, әрі Аллах елшісіне саллаллаху алейхи вассалам хайырлымыз деген. Айша радиаллаху анха, Абу Бәкір пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалам сахабаларының ішінде ең жақсы көргені деген. Али ибн Абу Талиб радиаллаху анху пайғамбарымыздан кейін бұл үмметтің хайырлылары Абу Бәкір және Омар деген. Али ибн Абу Талиб радиаллаху анху Құран кітаптарына қатысты ең сауапты кісі Абу Бәкір. Құранды ең алғаш екі тақта арасына жинаған сол еді деген. Али ибн Абу Талиб радиаллаху анху жаным қолында болған мен ант етемін. Бір жақсылыққа ұмтылғанымызда Абу Бәкірдің бізді озып кеткенін көретінбіз деген. Исламдағы орны. Ер адамдардан ең бірінші иман келтірген адам. Меккеден Мәдинаға хижра жасағанда пайғамбармен саллаллаху алейхи вассалам бірге болған адам. Сәуір үңгірінде пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалам қасында болған адам. Пайғамбардың уәзіріндей болды. Кез келген істе онымен кеңесетін. Ол исламдағы екінші адам, ол үңгірдегі екінші адам. Бәдір шайқасында шатырдағы екінші адам, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қасына жерленген екінші адам. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи вассалам ең жақсы көрген адамы. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мешітіне үйінің есігі тікелей ашық қалған жалғыз сахаба. Жәннатта Аллах елшісінің саллаллаху алейхи вассалам хаузындағы досы. Ең алғашқы халифа болып, 2 жыл 100 күн ел басқарды. Өзінен кейін Омарды радиаллаху анху халифа етіп сайлап кетті. Пайғамбармен саллаллаху алейхи вассалам бірге барлық шайқастарға, оның ішінде Бадр мен Ухуд шайқастарына қатысқан. Аллах елшісі саллаллаху алейхи вассалам шайқас барысында мұсылмандарды бақылап отыратын шатыр тігуді ұсынды. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өткенде мұсылмандардың есін жиғызды. Хадис жеткізушілер Абу Бәкірден көптеген хадистер алған. Діннен кері шегінген араб тайпаларының әрекеттерімен күресті. Араб жазирасын Шам елдерінің үлкен бөлігін және Ирактың көп бөлігін ислам туының астына кіргізді. Аллах елшісімен саллаллаху алейхи вассалам ең алғаш намаз оқыған адам. Аллах елшісі саллаллаху алейхи вассалам науқастанып жатқанда мұсылмандарға имам болды. Пайғамбарымыздың соңғы қажылығының алдындағы қажылыққа басшылық еткен адам. Жалған пайғамбар Мүсәйләмәмен күресті. Құранды ең алғаш мұсхаф деп атаған адам. Тірісінде жәннәтпен сүйіншіленген 10 сахабаның бірі. Ерекше қасиеті. Ислам келгенге дейін де арақ ішпеген және пұттарға табынбаған. Хасан ибн Али радиаллаху анху Абу Бәкір өлім сәтінде «Эй Айша, сүтін ішіп жүрген түйені, таңғы ас ішіп жүрген ыдысты, оранып жүрген матаны білесің ғой. Расында біз оларды мұсылмандар ісін басқарып жүрген кезде қолданатынбыз. Егер мен жан тапсыратын болсам, оларды Омарға қайтарып бер» деді.
Ол дүниеден өткен соң әлгі заттарды Омарға беріп жібергенде, Омар: «Аллах рахмына бөлесін, әй Абу Бакр, өзіңнен кейінгілерді шаршаттың-ау» деді деп айтқан. Дүние салуы. Ғұсыл алғанда суықтап қалып, қызу көтеріліп 15 күн намазға шыға алмады. Жұмадал Ахира айының 8 күні қалғанда, сейсенбі күні түнде 63 жасында көз жұмды.